Жетісу өңірінен шыққан рухани керуен киелі әулиеата жеріне барып қайтты. Екі күндік сапарында жетісулық делегация жамбылдық жамағатпен жүздесіп, төл тарихымыз, мәдениетіміз жайлы ой қозғады. Жас буынмен кездесіп, дәстүрлі дінімізді дәріптеді. Тарихи Тараз шаһарына жұмыс тобымен әріптесім Кәмшат Мұхамеджан да барған болатын. Тілші репортажын тыңдалық. Әулиеата жеріне келген жетісулықтарды алдымен қордайлық ағайын күтіп алды. Қос облыс шекарасындағы елді мекен қонақжайлығын танытып, меймандарды төрінен шығарды. Ауылдың алты ауызы ән жырын арнап, керуен тобына құрмет көрсетті. Біздің сыңарындай облыс келсе, ел білде бұсынамыз бос төрді біз. Жер жанаты жетісу батырлармен ақындар мекені деп төс көрдіңіз. Әулиеатаға аялдаған рухани керуеннің негізгі бас қосуы достық үйінде өтті. Облыстан барған түрлі сала өкілдері тараздық тұрғындар мен жас буын алдында ұлттық сана, рухани құндылықтарымыз жайлы ой қозғады. Зайырлы мемлекеттегі қоғам мен діннің маңыздылығына тоқталды. Тәжірибе алмасу, сіздерде болып жатқан жетістіктер, жаңағы облыстық, жаңағы республикалық тарапынан беріліп жатқан, министрлік тарапынан беріліп жатқан оң тәжірибемен ең басы алмасу. Біздің спецификасы болғандықтан тығыз қарым-қатынас байланыстамыз, тәжірибе алмасып жатамыз. Жамбыл облысының делегациясы бір емес бірнеше рет барған Талдықорғанға. Енді қазіргі өтіп атқан шара біз өзіміздің өңірімізге шақырып жатырмыз. Бүгінгі жетісудің төрінен қарт Тараздың еліне келген рухани керуен осы бір игі бастаманың бір жемісі. Бұл жерде біз енді Таразға келіп өзімізді көрсетіп кету емес, іргелес жатқан екі елдің арасындағы ынтымақты, рухани байланысты, рухани жаңғыру, ол сананың жаңғыруы ең әуелі. Сана тәуелсіз болмай, сана жаңғырмай, біздің рухани жаңғыруымыз деген бәрі бекерші. Дін ұлттың діңгегі, рухани тәрбиенің тірегі, ал сол тәлім алдымен жастарға берілуі керек дейді Бағдат Бейсенов. Жиында белгілі дінтанушы ғалым діни сауаттылықтың маңызды екенін айтты. Жас буынды жатағымнан сақтануға алдымен салт-санасын сақтауы негіз екенін жеткізді. Біздің мемлекетіміз осы дін саласына ерекше назар аударып, өйткені дін рухани, бұл рухтың азығы, адам жанымен тәнмен тұратын азығы біздің. Рухани керуенмен келген қонақтар тек келелі әңгіме ғана қозғап қойған жоқ. Көңілді кеште ұйымдастырды. Әннің елі жырдың кенінен барған жетісулықтар тараздықтарды өз өнерлерімен тәнті етті. Жиын соңында Алматы облысы мен Жамбыл облысының дін істер басқармалары өзара меморандум жасасты. Енді қос аймақ мемлекеттегі дін саясатын бірлесе жүзеге асырмақ. Өңіраралық байланысты нығайтуда етене жұмыс атқаратын болады. Еліміздің мәдениеті бар, тарихы бар, және діннің асыл құндылықтары бар. Соның бәрін қазір қоғамда әспеттеп, бір жарықтап көрсетудің мақсаты керуен өзінің жаңағы жұмысында нақталған. Оның құрамында әжептәуір елімізге танымал зиялы қауым өкілдері бар. 12 бағытта өзінің бір жұмыс жоспарын құрған бұл зиялы қауыммен, имамдар қауымдастығымен және мына жастармен өзіміздің көрмелеріміз. Жұмыс тобы өңірге сапарын тарихи орындарға саяхатпен жалғады. Көне шаһардың тыныс тіршілігімен танысып, мәдени нысандарын аралады. Қарахан кесенесінде болып, ғасырлар бойы сақталған ескерткішке тәу етіп тағзым жасады. Жетісудан бастау алған рухани керуен сапары осымен тәмәм. Жұмыс тобының ендігі бағыты облыс орталығы. Екі ай бойына дәстүр дінімізді дәріптеген жоба Талдықорғанда түйінделмек. Кәмшат Мұхамеджан, Мұхит Шериязыдан жетісу